Адамның күші білімде, солай емес пе Сандуғаш? Толығымен келсем, тәуекел. Қазіргі таңда шетелде оқу біреуге тиімді болып келсе, кейбіреулеріне тиімсіз болып келеді. Жалпы шетелде білім алудың қаншалықты пайдасы бар деп ойлайсыңыз? Ол жағын біз арнайы маманымыздан сұрасақ, студияда тіл мектебінің директоры Расул Мусин. Расул, қайырлы таң, қош келдіңіз. Сұхбатымызды көпті мазалап жүрген сұрақтардың бірінен бастасақ, қалай шетелде оқуға болады? Менің ойымша осы салада жұмыс істеп жүргеніне байланысты үш түрлері бар. Біріншіден ол жаңағы студенттер алмастыру, екіншіден ол жаңағы студенттердің оқушылардың өздеріне байланысты, жаңағы қай шетелге барамын десе. Өзіндік түсу, яғни, иә? Өзіндік түсу, өз күші арқылы, электронды почта арқылы жазба түрде өз құжаттарын тапсырып, жаңағы тізім бойынша. Үшінші ол жаңағы біз сияқты, біздің Қазақстан нарығында өте көп компаниялар бар, жаңағы тіл орталықтары, білім орталықтары, солардың көмегі арқылы шетелге түсуге мүмкіншіліктер бар. Жақсы, жалпы қазіргі кезде соңғы жылдары дейміз, әсіресе шетелде білім алатын азаматтар саны артып келеді, жастардың саны. Бұны қалай түсіндіресіз, немен байланыстыруға болатын? Менің ойымша біріншіден ол жаңағы салыстыру арқасында болашақта оқып келген балдарға қарап, олардың қазіргі уақытта біздің елімізде қай жерде жұмыс жасап жүргендеріне, қандай жалақы алып жатырғанына байланысты, ол өте осыға байланысты. Екіншіден ол ұбт, ұлттық бірыңғай тест. Егерде шетелде оқиым десеңіз, ол жерде бұл ұбт-нің қажеті жоқ. Сондықтан кейін көптеген оқушылар, оған қоса ата-аналар алдын ала бас тартып ұбт-дан тапсырмауға тырысып шетелге оқуға кетеді. Соның мәселесі де бар. Ал енді Расул Мырза, негізі статистика бойынша қазіргі таңда жоғарғы оқу орындарының арасында көш бастап тұрған бұл Қытай елі. Әр елдің өзіндік білім беру сапасы бар. Бірақ қалай ойлайсыз, қай елде оқыған тиімдірек? Осы сұраққа жауап кішкене қиынырақ соғады. Оның алдында тағы да бір сұраққа жауап беру керек. Ол жаңағы сұранысқа байланысты, қандай мамандықтар жетіспейді, қандай салада, соған байланысты сол елге барып оқып, соған енді тиімділігі соған байланысты. Қазіргі енді қазақ оқушылары, студенттері көбінесе қай елге құшталанып баруға? Егерде бүгінгі статистикаға қарайтын болса, көптеген жаңағы Қытай еліне өте көптеген балдар оқуға кетіп. Оның себебі неде? Қытай, яғни, қол жетімді ма біз үшін? Себебі бірінші жаңағы басын айтып кеткендей, ол жаңағы ұбыттығы байланысты, қажеті жоқ. Екіншіден ол жерде қаражат мәселесі, мысалыға басқа шетел мемлекеттерімен салыстырған кезде арзанырақ жаңағы біздің азаматтарға жетімді болып көрінеді. Тек тіл үйрену жағы қиынырақ? Әрине, қай тіл оқысаңыз да ең біріншіден тіл. Үлкен еңбекті ғой. Әсіресе Қытай тілін мен білем, өзімде оқығанмын. Екінші тілім ретінде ол өте нағыз еңбекті қажет ететін тілдердің бірі. Дұрыс айтасыз. Енді жарайды, жақсы, біздің көптеген оқушыларымыз, мектеп бітірген түлектеріміз Қытайға қарай бет алуда дедік. Ал ол жақта алып жатқан білім сапасына қандай баға бересіз өзіңіз? Енді өз басымнан өткеннен кейін, Қытайда оқып келгеннен кейін, осы салада жұмыс істеп жатырғаннан байланысты сапасы енді жоғары. Біріншіден ол жаңағы нағыз маман болып келе алады ма біздің азаматтар? Әрине, ол жаңағы мемлекеттің өзіне де байланысты. Егерде білетін болсаңыз, Қытай заңдары қатал болғаннан кейін, оған да байланысты жаңа білім жағы да қатал. Жаңағыдай парақорлық деген, ақшамен құтылып кету деген нәрсе ол жақта жоқ. Тек қана өз күшімен, өз біліммен тек қана бітіріп, осы жерде оған байланысты жылдан жылға сайын Қазақстанда көптеген жаңағы Қытайдың компаниялары ашылып жатыр. Мүмкіншіліктер өте көп. Расул Мырза, студиямызға келіп, ақыл кеңесіңізбен бөліскеніңізге көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ал қымбат көрермен, біз кезекті бейнематериалға береміз.